Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз Наурыздың мемлекеттік қорығы. Жалпы өткен сабақтарда айтып өткеніміздей, қорық бұл табиғатты қорғайтын, табиғаттың кешендерін сақтап, болашақ ұрпаққа жеткізетін негізгі нысандардың бірі. Сондықтан жалпы Қазақстан аумағындағы қорықтардың ұйымдастырылуы ТМД елдерінің арасында 16-шы орында тұрғанымен, бүгінгі күні осы жаңағы қорық ұйымдастырылуы негізгі өзекті мәселеге айналып отырғандығы айқын. Осыған байланысты жалпы Қазақстанда 1926 жылдан бастап 10 қорық ұйымдастырылған болса, соның бірі Наурызым қорығы 1959 жылы ұйымдастырылған болатын. Бұл қорықтың ұйымдастырылуы негізі орманды дала алқаптарындағы табиғат кешендерін сақтап қалу, өсімдіктер мен жануарларын қорғау, сонымен қатар солтүстік аймақтағы Наурызым қорығы маңайындағы көлдердің тыныс тіршілігін сақтап қалу, ол жердегі әртүрлі флора мен фаунаның түрлерін сақтау арқылы болашақ ұрпаққа жеткізу мәселелерін қамту мақсатында ұйымдастырылған болатын. Жалпы Наурызым қорығының ұйымдастырылуы сол аймақтағы табиғат ландшафтының бүгінгі күнге дейін түрін сақтап қалуының негізгі көрсеткіші болып саналады. Наурызым қорығы жалпы алғаш құрылғаннан бастап бірнеше рет жабылып қайтадан ашылған болатын. Соңғы ашылуы 1966 жылы 18-ші қыркүйекте соңғы рет мемлекеттік қорық ретінде тіркелді. Жалпы Наурызым қорығының жаңағы ашылуы сол орманды дала алқаптарындағы табиғаттың сақталуына үлкен әсерін тигізіп отыр. Себебі бұл аймақта жаңағы өсімдіктер мен жануарлардың көптеген түрлері қорықталуда. Мысалы, осы Наурызым қорығының аймағында 342 омыртқалы жануарлар, 44 аңдардың түрі, 282 құстардың түрі, сонымен қатар 10 балықтың түрі кездеседі. Жалпы Наурызым қорығында бауырымен жорғалаушылар мен жыртқыш аңдардың да бірнеше түрлерін жаңа көруімізге болады. Соның бірі ақ тиіндер. Ақ тиіндер кезінде жаңағы басқа аймақтан әкеліп жерсіндіргенімен, бүгінгі күнде осы қорықтың жаңағы негізгі фаунасын қамтамасыз етіп отыр. Сонымен бірге бұл жерде жалпы сүтқоректі дала кірпішешендері, сонымен қатар жыландар, бауырымен жорғалаушылар мен содан кейін аламандар, тышқандар, сұр тышқандардың түрлері де жиі кездеседі. Омыртқалы жыртқыш аңдардан ақ қыз, дала күзені, борсық, қарсақ, түлкі, қасқыр кездеседі екен. Ең ірі сүтқоректілерден бұлан, елік, қабан жиі кездеседі. Бұл жерде 1990 жылдарға дейін киіктің саны жоғары болатын. Негізі бүгінгі күнде де сол киіктің жаңағы қорықталуы осы аймақта әлі де болса жүзеге асырылып жатыр. Құстардың мекеніне айналған Наурызым қорығында құстардың 155-ке түрі мекендейді. Себебі бұл аймақтағы құстардың келуі көбінесе көктемде суық аймақтарда мекендейтін құстардың жылы жаққа ұшып келуі, немесе жылы аймақтағы кейбір құстардың жаңағы Наурызым қорығына дейінгі аралықта ұшып келуі нәтижесінде жазда және көктемде бұл аймақ құс базарына айналады. Соның нәтижесінде басқа қорықтармен салыстырғанда, мысалы, құстардың санының артуы немесе 155 түрінің болуы осындай жаңағы өзекті факторларға байланысты болып отыр. Жалпы Наурызым қорығының қазір алып жатқан жер аумағы 87694 мың гектар. Оның ішінде 19,5% орманды алқаптар алып жатыр. Жаңа айтып өткеніміздей, бұл Наурызым қорығы орманды дала және дала зонасында орналасқандықтан, осы орманды дала зонасында қарағайлы ормандар, самырсын, сонымен қатар көп жылдық емен ағаштарының да түрлерін кездестіруге болады. Жалпы бұл аймақтағы ормандардың жаңағы орналасуы, кейбір алқаптарында жаңағы жазық жерлердің кездесуі жалпы Наурызым қорығының табиғи жаңа мұражай ретінде көрінуіне әсер етіп отыр. Өйткені біз сырт көзбен қарағанымызда Наурызым қорығын табиғи мұражай ретінде қабылдай аламыз.
Сонымен қатар бұл Наурызым қорғының бір ерекшелігі, бұл жерде бірнеше көлдердің тобы шоғырланған. Бұл көлдер, көлдердің де өзінің ерекше флорасы мен фаунасы бар. Өйткені әр көлдің орналасуы, табиғи ерекшеліктері, ландшафтары, сонымен қатар сол аймақта мекендейтін флорасы мен фаунасы да бір-бірмен ерекшеленіп тұрады екен. Сонымен қатар бұл жерде жалпы мына жазықтық жерлерінде далалы ландшафтарға тән болған қоңырбас, селеу, боз, бетеге секілді өсімдіктермен бірге кейбір жерлерінде бұталы ландшафтарды да кездестіруге болады. Сонымен қатар бұл аймақта жаңа айтып өткеніміздей балықтың 10-ға жуық түрі мекендейдік. Бұлардың бәрі осы көлдердің тіршілік тынысымен өте тығыз байланысты. Сондықтан қаншама жаңағы несі бар, флорасы мен фаунасы бар аймақта біз міндетті түрде оның қорғалып, болашақта болашақ ұрпаққа жеткізілуін міндетті түрде қамтамасыз етуін қадағалауымыз қажет екен. Ал енді қорықтарда жалпы тек қана табиғат кешендері қорықталып қана қоймай, ол аймақтағы өсімдіктер мен жануарлар бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге де өзінің әсерін тигізеді. Мысалы осы аймақтарда жер бедерінің өзгеруіне байланысты, немесе экологиялық жағдайларға байланысты, немесе климаттың өзгеруіне байланысты қорықта орналасқан немесе мекендейтін жануарлар мен өсімдіктердің қаншалықты деңгейде өзгеретіндігін әр мезгіл сайын жаңағы зерттеп, соның қорытындысы ретінде болашақта Наурызым қорығында қандай іс-шаралар жүргізуге болады, осындай мәселелердің алдын алу үшін қандай шаралар жүргізуге болатындығын айқындауға болады екен. Жалпы қорықтың негізгі жаңағы несі аймағы бұл қарағайлы ормандар жаңағы аймағында болғандықтан басқа аймақтарда кездеспейтін қарағайлы орманның түрі осы Наурызым қорығында сақталған. Бұл жерде сонымен қатар халықаралық сулы батпақты жаңағы маңызы бар сулы батпақты жерлері кәдімгідей халықаралық деңгейде мәртебеге ие болып отыр. Себебі жаңағы біз айтып өткен көлдердің жаңағы көпшілігі маңайында сулы батпақты жаңағы табиғат ландшафтары сақталған. Осыған байланысты бұл аймақтың жаңағы қорықталуы бұл тек қана ұлттық деңгейде емес, бұл жаңа әлемдік деңгейде де өзінің мәртебесін жаңа көрсетіп жатыр деп атап өтуімізге болады. Жалпы қорықтың ашылуы, қайбір аймақта болмасын, қорықтың ашылуы ол сол аймақ үшін туризм бағыттарын дамытуға, немесе туристік өлкетану жұмыстарын ұйымдастыруға, немесе экономикалық тұрғыдан осы туризмді пайдалану арқылы сол қорыққа бір қосымша табыс табуға, немесе сол аймақтағы экотуризмнің жандануына мүмкіндіктерін береді екен. Осыған байланысты Наурызым қорығында да болашақта туристік маршруттарды ұйымдастыру, ол енді әлемдік деңгейде белгілі бола бастағаннан кейін бұл жерде тек қана ұлттық деңгейдегі, мысалы өз мемлекетімізден келетін туристер ғана емес, шетелден келетін туристерді де қабылдау, оларға да мысалы біздің сол жаңағы орманды дала аймағындағы ерекше ландшафтарымызды көрсету мақсатында біз бұл аймақта да мысалы туристік жаңағы маршруттарды ұйымдастырып, сол арқылы да жұмыстар жүргізуіміздің жаңағы мүмкіндіктеріне ие болып отырмыз. Ал енді бұл жердегі тағы бір айтып өтетін нәрсе, туристік маршруттарды ұйымдастырған кезде міндетті түрде экотуризм маңызды орын алады. Себебі бұл жабайы табиғатқа саяхат жасау ол басқа туризм нысандарына қарағанда, немесе басқа туризм бағыттарына қарағанда осы қорықтар үшін өте маңызды, өйткені қорықтар экотуризмнің ең басты нысаны болып саналады. Сондықтан Наурызым қорығында да осы экотуризмді ұйымдастыру арқылы оның жабайы табиғи түрін сақтап қалу, түрлердің жаңағы болашаққа жетілуін немесе санын артуын қамтамасыз ету ол бүгінгі күннің өзекті мәселелерінің бірі болып саналады.